Орал қаласында жаңадан ашылған Нұр Ер ат спорты кешені тұрғындардың бос уақытын тиімді өткізуге таптырмас орынға айналды. Келушілерге есігі айқара ашық кешенге мүмкіндігі шектеулі жандар да қонақ болып, төрт түліктің төресі туралы мәліметтерге қанығып қайтты. Ат ер қанаты демекші, мініп серуен құру адам денсаулығына өте пайдалы екендігін халқымыз ежелден ақ білген. Қазіргі кезде темір тұлпарды тізгіндеген адамдар үшін оның мәнін сезіну қиындап тұр. Оралда жаңадан ашылған ат спорт кешені осы олқылықтардың орнын толтыруға бағытталған. Қазақстан саңыраулар қоғамы, қоғамдық бірлестігі облыстық филиалы әкімшілігі 50-ге жуық мүмкіндігі шектеулі жандарды алып барып, орталықтың жұмысымен таныстырды. Ниет білдіргендер атқа отырып серуендеді. Кешен ішін аралады. Садақ атып сайысты. Бүгін біз 50-ге жуық мүмкіндігі шектеулі жандарды осында алып келдік. Олардың бәрі де мүгедектігі бар адамдар. Дәлірек айтқанда, есту қабілеті төмен біздің қоғамның мүшелері. Мақсатымыз ат спортына баулу емес әрине. Осы саланың жұмысымен жақын таныстырып, ат спортына қызығушылықтарын арттыру болды. Ол ойымыз ойдағыдай жүзеге асты. Ат спорт кешеніне келушілерге барлық жағдай жасалған. Атпен сүйреуін деп ұлттық ойындарға қатысуға әбден болады. На сегодняшний день. Біз бүгін мүмкіндігі шектеулі жандарға қайырымдылық шарасын ұйымдастырдық. Бұл облысымыздағы жаңадан ашылған кешен болғандықтан әлі де толықтыратын тұстарымыз бар екендігін жасырмаймыз. Бірақ атпен серуендеп, оның қыр-сырын үйренемін деушілерге мүмкіндік мол деп ойлаймын. Есту қабілетін ашар адамдар кешен ішін аралап, төрт түліктің төресі туралы тың деректермен қанықты. Қазақстан саңыраулар қоғамы қоғамдық бірлестігі облыстық филиалының басшылығы осындай шараларды болашақта да ұйымдастыруды жөн санап отыр. Лұқпан Елеу, Алмас Әдиетов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.